Сәлем қыздар, біз бүгін оңай әрі тез пісетін құймақ пісіреміз. Керек заттардың мөлшерін астына жазып өтемін. Ең бірінші біз айранымызды қыздырып аламыз. Айранымыз қатты қайнап кетпеуі керек. Өстіп ыдысқа жұмыртқамызбен қантымызды, тұзымызды қосып араластырып алып, үстіне жаңағы жылған айранымызды құйып тұрып араластырамыз. Жұмыртқамыз пісіп кетпеу үшін тез араластырамыз. Екінші бөлігін тағы да құйып араластырамыз. Осы массамызға үстіне ұн салып тұрып араластырып, міне осындай қою масса шығады бізде. Ең артынан нан содасын қосамыз. Нан содасын қосып тағы да араластырамыз. 10-15 минуттай осы көтеріледі тестамыз. Сковородкамызға май құйып, қыздырып алып, орташа отта құймағымызды құйып пісіреміз. Асты қызарғаннан кейін екінші жағына аударамыз. Бізде осындай әдемі әрі жақсы көтерілген құймақтар шығады. Міндетті түрде пісіріп көріңіздер. Егер менің каналыма қосылмасаңыздар, қоңыраушаны басып қосылып кетіңіздер.